Біз атауларында да дайындап қойғанбыз. Өкініш перезагрузка, өкініш, өкініш жив, өкініш вернулся, өкініш против хищника, өкініш паук, не болмаса адамдар арасындағы өкініш, менің атым өкініш, өкініш шал деген сияқты. Жарайды, Қайрат, біздің көрермендер тек хат арқылы емес, бізге телефонда қазір шалып жатыр. Режиссер маған хабарласып жатыр деп айтты. Қазір қосайық. Алло, тыңдап тұрмыз, алло. Алло. Алло, айта беріңіз, иә. Алло. Қайрат, алло десін. Алло. Алло. Саламатсыз. Саламатсыз ба? Қайрат. Ау. Көзіңді жұмшы. Қайрат. Ау, ау. Көзіңді жұмшы. Езуім айырылып кететін болды. Күле беріп. Қайрат. Ау. Көзіңді жұмшы. Нұрлан аға. Алло, айтсаңызшы, біз сізді естімей қалдық. Нұрлан аға. Ау. Қайрат көзін жұмды ма? Қайрат көзін жұмды. Айта беріңіз. А, бопты, соны сұрайыншы деп едім ғой.